саламатсыздар ма балалар сендермен математика пәнінің мұғалімі бердіғұлов жандос ә, бүгін сендермен екі айнымалысы бар сызықты теңдеулер жүйесі деген тақырыптың ә, 1235-ші есебін шығаратын боламыз есептің берілгені мынадай бір және минус бір сандар жұбы минус және минус бір сандар жұбы мынау мен мынау осы екі сандар жұбы мына жүйе мен мына жүйенің Ә, шешімі бола ма соны тексеруіміз керек бұл жерде ә, бізге мына жүйе мен мына жүйені шеш деп жатқан жоқ жай ғана мына екеуі мына жүйелердің шешімдері бола ма болмай ма соны тексеріңдер деп жатыр Сон, түсінікті соны тексереміз енді так берілген теңдеуді жазып қойдым енді осыны шығарайық так енді бүйтеміз ә, бірінші сандар жұбы ол қандай еді бір және минус бір иә бір және минус сандар жұбы мына жүйенің шешімі бола ала ма соны тексеруіміз керек иә yeah? так ол үшін не істейміз мына сандар жұбын жүйедегі әрбір теңдеудің орнына айнымалыларының орындарына қойып шығуымыз керек бірінші теңдеудің айнымалыларының орындарына мына екеуін қояйық иә кеттік икстің орнына не қоямыз бірді игректің орнына минус бірді қоямыз ғой қойам, иә мына жерде кеттік сонымен екі бүтін оннан жеті көбейту икстің орнына бірді қоямыз азайту сегіз бүтін оннан бір көбейту минус бір тең он бір бүтін оннан сегіз так енді осы айнымалылардың айнымалылардың орнына осы мәндерді қойғаннан кейін мына мына теңдеу тура санды теңдікке айнала ма айналмай ма соны тексереміз есептейік мына шығады екі бүтін оннан жеті минус пен минусты көбейтсең плюс шығады сол үшін плюс қоямыз сегіз бүтін оннан бір тең он бір бүтін оннан сегіз екеуін қосамыз сегіз он бүтін оннан сегіз болады иә өздерің көріп тұрғандарыңдай мынау бізде тура санды теңдік емес түсінікті ғой сол үшін ә, мынау бірінші жүйедегі бірінші теңдеудің ә, шешімі бола алмайды тексеруді осы жерден доғара салсақ болады неге себебі мынау мына сандар жұбы мына жүйенің шешімі бола алмайды неге себебі бұның шешімі болу үшін бұл сандар жұбы екеуінде тура санды теңдікке айналдыру керек ал біз оның біреуін біріншісін тура санды теңдікке айналдырмайтынын білдік ал ол екіншісін тура санды теңдікке айналдырса да мына жүйенің шешімі бола алмайды мынау түсінікті ғой сол үшін ары қарай тексермей ақ қойсақ та болады түсінікті болды сонымен жауабы Ә, бір және минус бір сандар жұбы мына жүйенің екі айнымалысы бар сызықтық теңдеулер жүйесінің шешімі бола алмайды түсінікті ғой енді сонда да мынаны да тексеріп көрейік иә не үшін ә, қалай айтсақ болады артық етпейді ал негізі осымен есеп бітеді соны біліңдер түсінікті ғой кеттік он алты көбейту бір икстің орнына бірді қоямыз ғой минус он бес көбейту игктің орнына минус бірді қоямыз тең бір иә мына не шығады он алты минус пен минус плюс болады плюс он бес тең бір сонмен отыз бір шығады тең бір бұл да тура санды теңдікке айналған жоқ иә мынау да тура санды теңдікке айналған жоқ сонда мына сандар жұбы бір және минус бір сандар жұбы жүйедегі ешбір теңсіздікті тура санды теңдікке айналдыра алмайды екен түсінікті ғой кеттік енді тағы бір сандар жұбы бар еді ғой сонымен мынау бізде шешімі бола ма болмай ма былай жазып қоя салайық мынау шешім бола алмайды шешімі бола алмайды енді енді ә, екінші сандар жұбы берілген еді ғой минус бір және минус бір деген ше минус бір және минус бір сандар жұбы мына жүйенің шешімі бола ала ма соны тексеруіміз керек иә кеттік не істейміз қайтадан жүйедегі бірінші теңдеудегі икс пен игректің орнына 1 1 Сізді Сіздіп, мұнау, айналамы, 2, 7, кубиту, минус бір мен минус бірді қоямыз түсінікті ғой сөйтіп мынау тура санды теңдікке айнала ма айналмай ма соны тексереміз екі бүтін оннан жеті көбейту минус бір минус сегіз бүтін оннан бір көбейту не болады игктің орнына да минус бір қоямыз тең он бір бүтін оннан сегіз кеттік не шығады минус екі бүтін оннан жеті минус пен минусті көбейтсек плюс болады сегіз бүтін тең он бір бүтін иә таңбалар әртүрлі сандарды қосқанда не істеуші үлкен модульден кіші модульді азайтып модуль үлкен санның ә, таңбасын қоятын иә мейлі ол ә, бұрыннан білу керексіңдер мен оған ә, тереңіне барып айтпай ақ қояйын сонымен мына жерден не шығады сегіз бүтін оннан бірден екі бүтін оннан жетіні азайтамыз так бес бүтін оннан төрт шығады сонда мынау бізде тура санды теңдікке айналды ма айналған жоқ тура емес онда бірден екіншісін тексермей ақ айта берсек болады иә мына сандар жұбы минус бір және минус бір деген сандар жұбы мына жүйенің шешімі бола алмайды неге себебі ә, бұл жүйедегі бірінші теңдеуді ол тура санды теңдікке айналдыра алған жоқ айналдырған жоқ түсінікті ғой сол үшін мына сандар жұбы мына жүйенің шешімі бола алмайды ал шешімі болу үшін бұл жүйедегі әрбір теңдеуді әрбір теңдеуді яғни барлығын тура санды санды теңдікке айналдыру керек еді мынаны да тура санды теңдікке мынаны да тура санды теңдікке айналдыру керек еді ақыры біреуін айналдырмай ма онда екіншісін тексермей ақ қоямыз түсінікті ғой енді тексеріп өздерің үшін жа жаттық. миларың жаттықтыру үшін тексерсеңдер тексер болады түсінікті ғой мақұл тексерейік кеттік сонымен он алты көбейту минус бір минус он бес көбейту минус 1 тең 1 Менде не шығады? Минус 16 Минус 1 минус плюс болады Плюс 15 тең 1 Менде не шығады? Минус 1 тең 1 Бұл да тура санды теңдік айналған жоқ қой Мұнауды Мұна, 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 мұна теңдеуде тура санды теңдік айналған алған жоқ Сонда Мұна сандар жұбы, мұнаны да, мұнаны да, жүйдегі екі теңдеуді де тура санды теңдікке айналдырған жоқ, онда мұнау жүйенің шешімі бола алмайды түсінікті ғой тура солай енді ә, екінші теңдеу бар еді ғой Екіш, екінші теңдеулер жүйесі соның ә, соны тексеретін боламыз осы сандар жұбына иә мынау мен мынаны қайтадан екінші теңдеуге қойып тағы да тексеріп көреміз кеттік екінші теңдеу мынадай иә қайт, қайтадан жаңағы бір және минус бір деген сандар жұбы осы сандар жұбы мына жүйенің шешімі бола ала ма бола алмай соны тексеруіміз керек ол үшін жүйдегі бірінші теңдеудің x мен y орнына бір мен минус бірді қоямыз жиырма бір көбейту бір минус жиырма көбейту минус бір тең минус он алты енді мынау тура санды теңдікке айнала ма айналмай ма соны есептеп көруіміз керек иә төмен қарай тексереміз жиырма бірді бірге көбейтеміз 21 бір минус пен минусты көбейтеміз плюс болады жиырма шығады тең минус 16 мнажерден не қырық бір тең минус он тура санды теңдік емес қой мынау иә сонда мына сандар жұбы бірінші теңдеуді тура санды теңдікке айналдыра алған жоқ сол үшін мынау сандар жұбы жүйенің тұтас жүйенің шешімі бола алмайды қайтадан айтамын неге себебі шешімі болу үшін бұл, ә, бұл сандар жұбы жүйедегі әрбір теңдеуді неге айналдыру керек тура санды теңдікке айналдыру керек түсінікті ғой ақыры біреуін айналдыра алмады ғой тура саны теңдікке онда бұл екіншісін тексермей ақ қоямыз екіншісіне қойып жалпы айта саламыз не деп мынау жүйенің шешімі бола алмайды деп түсінікті ғой <coughs> бағана алдында жазуды ұмытып кетіпіз ғой сонымен мына жерге шешімі бола алмайды деп иә шешімі бола алмайды ненің шешімі бола алмайды мына теңдеулер екі айнымалысы бар екі айнымалысы бар сызықтық теңдеулер жүйесінің шешімі бола алмайды мынау түсінікті ғой кеттік келесі минус бір және минус бір дегенді тексереміз иә минус бір және минус бір сандар жұбын жбы Жібі. мына жүйенің шешімі бола ала ма бола алмай ма соны тексереміз кеттік бірінші теңдеудегі икс пен игректің орнына минус бір мен минус бірді қоямыз жиырма бір көбейту минус бір Ә, минус жиырма көбейту минус бір тең минус он алты не шығады минус жиырма минус 5, минус плюс болады жиырма тең минус он алты мына жерден не минус бір шығады тең минус он бұл тура емес иә тура емес санды теңдік мына сандар жұбы минус бір және минус бір деген сандар жұбы жүедегі бірінші теңдеуді тура санды теңдікке айналдырған жоқ ол екіншісін тура санды теңдікке айналдыра ма мынау шы екіншісін тура санды теңдікке айналдыра ма? айналдырмай ма уже маңызы жоқ түсінікті ғой неге себебі бұл бәрібір мына жүйенің шешімі бола алмайды бұл жүйенің шешімі болу үшін мына сандар жұбы екеуін де тура санды теңдікке айналдыру керек ал ол біреуін тура санды теңдікке айналдыра алған жоқ түсінікті ғой кеттік сонымен бұл да шешімі бола алмайды иә сонымен не деген сөз минус бір және минус бір сандар жұбы. мына екі айнымалысы бар сызықтық теңдеулер жүйесінің шешімі бола алмайды түсінікті ғой так бұл 35 бесінші есеп бітті